жүректің тыныштығы. Қаншама бұл өмірде жұмыс жасасақ та, ақша тапсақ та, әйтеуір бір жүректің тыныштығы болса екен дейміз. Аллах Тағала Құранда айтады: «Әла бидикриллахи татмаиннул қулуб». Сендердің жүректерің Алланы зікір етуменен тынышталмай ма дейді. Әрине тынышталады. Аллах Тағала осыны бекемдеп тұрып айтып жатыр. Яғни біздің жүрегіміз Алланы зікір етумен ғана тынышталады екен. Имам Бухари рахматуллахи алейхи өзінің Сахих Бухари атты кітабында ең соңғы хадисті Абу Хурайра радиаллаху анхудың жеткізіпті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: «Калиматани хабибатани илар рахма». Екі сөз бар, Аллах Тағалаға ең сүйкімді дейді. Яғни Аллах Тағала ол сөздерді өте қатты жақсы көреді екен. Хафифатани аля лисан. Бұл сөздер тілге өте жеңіл. Thaqilатани фил мизан, бірақ таразда өте ауыр дейді. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи ал-азим. Яғни Аллах пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дейді: Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи ал-азим. Осы екі зікірді күнделікті айтайық, Алланың алдында ең сүйікті құл боламыз. Бұл өте жеңіл зікір, және де таразда өте ауыр сауаптармен барамыз. Және де ең бастысы біздің жүрегіміз тыныш болады.